Жеңіс Папиевич, неге мизамда кешіккенінше? Мизамда ол бағы жоғарғы кеңеске декабрь аяғына шейін қармағы бірге жатасаңда. Қазір оның мизамдан біреу қабылданып тұр. Алты ай кезі бұян біреу қабылданып тұр. Біреу настайды деп атасыңар. Біреу сақаласа мен деп атасыңар. Неге мұндай болған? Негізі ұмат жылдың басынан бері айтып отырмайбыз. Жылдың басынан бері айтып отырамыз. Мизам тездетілді. Кіргізгелі 1 январдан 19-дан бұл сот реформа басталады. Негізінен мизам чығару бойынша, мизам іштеп чығу бойынша бүт стадияларыны қарағанда, ошол мақұлдашу, қоғамдық ұғу, башқалық қылғанда, десінің уақыт көп талап қылатын, бір мизам іштеп чыққанға. Бүт бардығы ошо, біз уже апрельден баштағанбыз, әрбір мизам бойынша. Бірақ әрбір этабына ошол. Бір айдан талап қылады екен. Қашан бітеш көрі бұнды? Бізге бекітілген азыр күнді мизам долборларыны біреу өле қалды бізде, біреу мақұлдашуда. Қалған жөнеткен жоғары кеңеске бар. Бірі отау жоғары кеңеске? Қалған жөнеткен бізде. Бүгін қаралат, Сорын Башарович, бүгін комитет Ленаркада бірден. Бірге санарып тәшті бойынша соттың залдары, неге кешікті бұл? Сот залдары санарып тәшті бойынша. Қаражат жоқ бұл. Тендері бүткен барды ғой. Өткөрілген, жарияланған тендерлер өткен. Башқа қаражаттар азырынша жоқ, бірақ Жылдыз Жанбековна мен сөйлештік, әрекет қылабыз деді. Бұл ем қаражатты аяқ керек соттар ғой. Мұны барын беріш керек. Уже бюджетке кірді де. Кірді бюджет 19-ға? Сот реформа болса, толық барды кірді де. Бюджетке кірген. Кірді ме? Оға бюджетке кірген бюджетті бар. Өтірбасы тұрғыз, бірдікті реестр бойынша не болды? Қызматтылар үйренді ме барды? Дәйірісі бар ма? Құрмат Сорын Башарович, қылмыштардың жана жорықтардың бірдікті реестрі автоматташтырылған мағлұмат системасы іштеліп шықты. 2019 жылдың 1 январынан баштап ішке кіргізуге дайырдалды. Өкімет тарапынан бөлініп берген қаражаттар есебінен заманбап компьютерлер, оргтехникалар сатылып алынды. Байланыш каналы қатары қолдануға Қырғызтелеком, Ашық Акционерлік қоғамы менен интернет қызматына келісімдер түзілді. РПП системасының іштеуісін қамсыз қылу үшін күшті сервер сатылып алынды. Серверде жаңа программалық қамсыздау қойылып, барлық қорғау шаралары көрілді. Оның ішінде кондиционерлер алынды, өртті өшіру система, сигнализация аппараттық шифрлеулер жаңа басшылар сатылып алынды. Әскер прокуратурасына жазық процестік кодекстің талаптарын тура жаңа тақ атқару үшін техникалық жабдулар, оның ішінде сонариптік фотоаппарат, видеокамера, электрондық жадырлаушы, естуттың карталары, флешка, тіреуіштер, электрондық топтауыш диск жаңа басқа техникаларын алу мақсатында тендерлер жүргізілді. РПП системасын ішке кіргізу мақсатында прокуратура қызметкерлерін негізінен жалпы 1,5 мың қызметкерлер оқытылды. Бүгін күнде дағы оқыту ұланытылып жатады. Кеше 26 декабрь күні тиісті құқық қорғау органдарының жетекшілерінің қатысуында Башқа прокуратураның имаратында РПП системасын ішке кіргізу бойынша презентация жүргізілді. Башқа прокурордың 25 декабрьдағы бұйрығыменен ведомстволар аралық штаб түзілді, жер-жерлерде рабочий группалар түзілді. 1 январдан баштап жаңа кодекстерді ішке кіргізу үшін үзгілтікке ұшырабастан ошол жерден қандай мәселелер болса, прокуратура қызметкерлер жерінен түніменен нөмет жүргізіледі. РПУ системасы ішке кіруге бүгінгі күні құқық қорғау органдары толығымен даяр. Даярсыңдар да? Даярбыз, бұйырса.